Бүгінгі шараны облысымыздың қорғаныс істері жөніндегі департаменті мен қалалық білім беру бөлімі бірлесе ұйымдастырған. Басты мақсат жас буын өкілдерін отан сүйгіштікке баулу. Жалпы жыл басынан бері мұндай жиындар қаламызда бірнеше рет ұйымдастырылды. Осыған дейін де барлық білім беру ошақтарында әскерилердің қатысуымен ерлік сабақтар өткен болатын. Мемлекет тарапынан қорғаныс министрлігі сонымен қатар бас прокуратура тарапынан осы алғашқы әскери даярлық пәні сонымен қатар жастарға әскери патриоттық тәрбие беру мәселесі үлкен жолға қойылды. Осы мақсатта қазір бірқатар республикалық акциялар, республикалық шаралар жүргізіліп жатыр. Соның бірі осы әскери бөлімдерге саяхат жасау. Негізгі мақсаты оқушыларға әскери бөлімнің өмірі, тұрмысы, жауынгерлердің қару-жарағы, сол сияқты жатын жерлері тағы басқа осылардың барлығын оқушыларға көрсету. Кездесуге келгендерге алдымен қару-жарақ түрлері көрсетілді. Одан әрі оқушылар әскери қызметкерлермен тілдесіп, сарбаздардың күнделікті тыныс-тіршілігімен танысты. Ертең әскер қатарына шақырылған кезде, бұлар болашақ отан қорғаушы жауынгерлер, жаңа айтқан басқа әлемге, басқа өмірге емес, өзі білетін алдын ала уже хабардар болған жерге келіп түсу керек. Сондықтан осы мақсатта жүргізіп жатыр. Бұдан да басқа республикалық акция аясында әскери спорттық жарыстар, бұл жас жауынгер, мерген ару, мерген сарбаз, жас ұлан тағы басқа жарыстар өткізіліп жатыр. Алғашқы әскери дайындық пәні білім беру жүйесіне ең бірінші рет 1997 жылы енгізілген болатын. Сол уақыттан бері аталмыш сабақ барлық білім беру мекемелерінде міндетті пән ретінде оқытылып келеді. Білім және ғылым министрлігі бекіткен кестеге сай әрбір мектепте 10-11 сынып оқушыларының әскери даярлығына аптасына 2 сағаттан уақыт бөлінуі тиіс. Ал жыл соңында оқушылар мектепте алған теориялық білімдерін далалық оқу-жаттығу жиындарында шыңдайтын болады. Қуанышбек Серікжан, Алексей Оразов, Тәулік.